Күрделі жөндеу көрмеген көпқабатты үйлердің үстінен қыс көктемде су сорғалап тұрса, жазға қарай көшеде күл қоқыстан аяқ алып жүру мүмкін емес дейді тұрғындар. Өткен ғасырдың орта шенінде тіршілік қыз-қыз қайнаған Мырзакент қалашығының бүгінгі ахуалы бұл. Кеше келгенде су ана жерде тұрады. Оны мұз тұрған жерде су тұрады. Көпқабатты үйлерде әжетхана болмағандықтан балалар ойнайтын алаңшылардың орнын бір-бір әжетхана алмастырған. Жаңбыр жауып су тасыған кездері әжетхана ішіндегі нәжіс ернеуінен асып, сыртқа тасып жатады. Ал ауа құбылып, аспан күркірегеннен ақ тұрғындардың көңілі нілдей бұзылады. Себебі баспана төбесінен су сорғалап тұрады. Бардым бір-екі мәрте әкімшілікке де, олар өздері кеп маған қағаз жинап бер деген. Осы бір дом бойынша 30-40 квартираның бәрінің тех паспорты менен адамдардың паспорты, адамдардың бәріне қол қойдыртып, бәрін әкімшілікке апарып тапсырған. Февральда келеді, мартта келеді, міне апрельде келеді деп, сол келеді, үйлеріңді ремонт қып береді деп, сол бойынша міне жоқ қылып кетті, жоқ. Мына үйлеріміздің түрі, мынау міне төбенің бәрі, о веранда дегенде ағып жатыр, мынау үйлердің бәрі міне ағып. Барлық жерге жаңа тағара шелек, тряпка қойып шығамыз. Міне мынау полдарымыз деген сырланған полдарымыздың бәрі міне мынандай болып кетті суданан. Қарапайым тұрғындардың басындағы бұл жағдай аудандағы атқарушы билік әкімшілікке де таңсық емес екен. Қабырғалары сызданып, сылақтары түсіп, орындықтары тозған көріністі біз қала басшыларының кабинетінен де көрдік. Көзге түсетін аудан орталығын ғана әрлеп, әктеуден арыға аса алмаған шенеуніктердің бұл әрекеті өз әріптестеріне де ұнамайтын болып шықты. Қазіргі таңда 26 көпқабатты тұрғын үй бар. Оның ішінде 11 үй кондоминиум бойынша құжаттары дайындалып өткізілген. Сол 11 үйдің ішінде 2 көпқабатты үй құжаттары рәсімделіп, жаңағы крышаларын ауыстыруға жөндеуге ұсыныс берілген. Бірақ қазіргі таңға уже бір 2 жылдай болып қалды. 2 жылдан бері әлі істеліп жатқан жоқ. Жері сорланып, елі қорланып отырған аумақтан бүгінде адамдар да көше бастаған. Егер билік дер кезінде көңіл бөліп, қолға алмаса, Мырза Шөлдің Мырза даласы мекендер мен мегежіндер жұртатын мидалаға айналуы мүмкін. Аман Жайымбетов, Ерлан Бексейітов, Нар Ньюс, Мақтаралдан.